күн баршаларыңызға. Қалдарыңыз қалай? Бұл менің келесі видеом. Бір Хейвендағы атын ұмытып қалдым ғой. Анасы мен қызы. Қызым қаяқта менің? Қызым, кеттік үйге жүр. Давай, кеттік үйге. Ай, болсай жүрсей. Қалып қойма менен. Ай, доча, ты где? Алло, қақтасың? Қызым, қайдасың? Ай, қызым, келсеңші. Тез, кәне. Ой, бұл қыз не дейді? Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада деген ғой. Далада жүр ғой бұл әлі. Так, киімімді ауыстырып алу керек еді. Ана қызды көріп жүрейінші бір. Ой, доча, мына қыз әлі ойнап жүр. Велик теуіп жүр ғой бұл. Ладно, кірер өзі, айттым ғой. Мен пижамамды киіп шашымды жинап алмасам бықсып кеттім ғой. Вот это другое дело. Жинақ болып қалдым, я. Ой, төменге түсейін, есікті ашайын, кеп тұр ғой қызым. О, қасқа, мұж мынау, мені мұжды мына. Құтырған бұлар қазір. Қайда жүрсің? Мама, ұрыспаңызшы. Ойнап келгенмін ғой балдармен. Достарыммен, қыздармен ше. Телевизор көріп отыра тұру онда жарайды. Мен жуынып алайын дейсіз. Сосын қасыңа келіп, мен де телевизор көремін, әңгіме айтамыз. Бүгін не қызық болды? Ойба, бұларға да көңіл бөлмейсің. Тағы да бәлем. Дочамды аңдайым деп, уайымдайым деп, туалетке шығудымыз кетіп ғой. Қуғым жарылғанша жүрдім ғой. Дейсіз душқа түсіп алайын. Айбай, ыстық су ғой мынау, күйдім. Ай, енді мұздады суым. Беті қолымызды жуып алайық, шашымызды тарап алайық, тісімізді жуып алайық. В общем, қыз болған деген өте қиын, я, әйел адамына деген. Ой, өзіңе қарамасаң тағы болмайды. Өзіңе қарасаң басқа тіршілігің бәрі далада қалады дегендей ғой. Қой, төменге барайын, не істеп жатыр екен, нағыз көріп келейін. Доча, телевизор көрмедің ба? Онда жүр, көшеге шығып, серуендеп қайтайық. Ойбай, нағыз тағы қайқа кетіп қалды. Бұған мен көшеге шығайық десем. Ай, ол айтпақшы ертесі сабаққа кеткен екен ғой. Қай жақтасың, қызым ау? Мектебіне соғып кетейінші, мектеп жағында жүрген шығар. Міне, доча. Ау, мам. Мен сені іздеп жүрмін ғой. Қайда кетіп қалдың? Мен енді шықтым сабақтан. Мен ұйықтап жатыр екенсіз, сосын мен шығып кеттім сабаққа, ескертпей, ренжітпеңізші. Доча, енді қайқа кеттің да келе жатыр екен десем. Мам, давай магазин аралайықшы. Ладно, да жүр, көрсет. Ой, бір тонна киімің тұрса да киім алғың кеп тұрады, я? Әрине, мам. Мен достарым барлығы да киімдерін көп алады ғой. Мен де киім алып, қыдырып жүргім келеді. Бірақ бұл жолы мен сізге алғым келіп тұр. Ойбай, не дейді, маған ба? Ай, доча, не істеп кеттің, қаяқтасың? Ойбай, айна болса болды, бұл сылқым қыздарға, я? Ай, мен киім өзгеріп кетті ғой. Вай, доча, рахмет. Шамалы түрім нәзіктеу болып қалды ма, бір бәле болып қалды, я? Қара киіммен шамалғандай, грубовато көрінетін еді. Ой, рахмет, доча. Әрине, мам, сіз цветнойда киіп көшеге шығып жүрсеңізші. Сыртқа шыққанда бірыңғай қара түс киіп аласыз. Енді шамалы қара түс арқып көрсетеді ғой. Жарайды, мен ақшасын төлейін. Қайттық па үйге? Давай жүр онда. Я, мам, міне келе жатырмын. Все, давай. Доча, давай. Осы великті алғаныма қандай қуаныштымын, екеумізге бірдей қылып алып алдым ғой. Я, мам, бірақ машина болса керемет қой, машинамен жүргенде. Ол күнге де құдай қалса жетеміз да. Давай кеттік, доча. Үйге барып бір демалып алайықшы. Тұра тұр, есікті ашайын.
бағанағыдай мені мыжып өтпей құрсын, ұяттан біреу көрсе мамасын мыжып жіберіпті деп айтып, давай жүр, көтеріл жоғарыға, мен киімімді ауыстырып алайын. Все-таки үйге келгенде ана жеңіл киіммен жүрген рахат қой, кайф ше. Вот другое дело. Доча, мен шамалы жата тұрайыншы, басым сырқырап кетті ғой. Екі сөздің басын қоса алмай жатырмын. Сабағыңды оқыдың ба? Сабағыңды оқып, шамалы дайындал. Жиналысқа шақырып ертең қызың сабағын нашарлап кетті деп жүрер. Я, мам, мен оқимын ғой қазір. Бірақ мен жақсы оқимын ғой, мам. Ешқандай сізді ренжітпеймін. Мен ұйықтайыншы. Оқи бер сабағыңды. Ойбай, қайықтың жатысы. Кеттім мен төменді пелес ұстап келейін, үй жинап. Сен сабағыңды оқи бер. Мына гаражда машинаң тұрса, ол күнге де жетерміз әйтеуір. Пелес ұстап алайын. Үйде екеуміз ғана тұрғанмен қанша жайымен бөлме ше. Жас келген соң да шамалы арасында отырып қалатын бар емес. Ладно, осы болар осы тазалаған. Бірдеңе жеп алайын. Доча, келсей тамақ ішсей. Фрукты жеп ал. Я, мам, қазір барам ғой. Енді үйде андай мучной сладкий деген жоқ біздің үйде. Осындай фрукты, су сондай ішеміз. Мы за правильный образ жизни. Я, мам, мен сабақтан жеп келем ғой бәрін. Сізге айтпай, жаймен батихара мектептен сатып алам, әкемнің берген ақшасына. Ойбай, мен ақша бермей жүрмедім саған? Бірақ тәтті, чипсы, кола іше берме. Бетіңді құртып аласын. Микроволновкада не бар өзі? Тым жоқ екен, продукт алып келу керек екен. Ой, жаңағы жеген алмамызды, ішкен жегендерімізді қортайық шамалы билеп, жаттығу жасап. Денем деген бір сергіп қалады осындай ше. Тер шығарып, билеп, жаттығу жасағаннан. Бірақ дочамды үйрете алмадым осыған. Келіп менімен бірге разминка жаса десем. Ой, молодец, доча. Фрукты жеп алған қыздан айналайын. Ой, рахат-ай. Қыз өсті деген, Мамасына қамқор, көмекші, подружкам ғой қазір. Қызым қайқа ұйықталды айтпақшы, көрейін. Доча, қайда бара жатырсың? Не болып жатыр мынау есіктің алдында? Дарылдатып, осы екен ғой шулап жатқан бағанан бері. Үй салып жатыр ау дейме? Керемет. Доча, қайда шықтың? Қай жаққа қарай бара жатырсың? Мам, мен мектепке қарай баруым керек қой. Өзің мектептен қалма дейсің да, мен қайқа бара жатсың деп қоймайсың. Енді сен уайымдаймын ғой. Әлі кішкентайсың менің көзіме. Киініп алдық, енді сыртқа шығып қайтайын. Мынау не салып жатыр? Үлкен бір мекеме ма, әлі үй салып жатыр ма екен? Күшті қылып салып жатыр екен, не салса да. Жұрттың байы деген керемет қой. Біз жүріп мынау қызым екеуміз. Бірақ осы үйде болар. Бізде үлкен осындай. Бізде де болады осындай үлкен үй. Не болыпты, Жұмыс істеп жатырмын ғой әйтеуір. Бізде зәулім үйде тұрамыз ертең бұйыртса. Ой, шамалы демалып алайын. Достар маған тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, мені қолдап кеттіңіздер, Әлде де менде улучшениялер болады. Күшті видео түсіруге тырысамын сіздер үшін. Барлықтарыңызға рахмет. Тіркеліп кетіңіздерші, 1000 подписчикке жеткізейік дейсіз, достар.